амал мерекесі бұл ежелгі дәстүрлердің бірі. Бұл күні қыстан аман шыққан халық бір-бірімен қауышып, тілек айтады. Қар еріп, жер жібей бастағанда, шеті мен шегі жоқ сайын далада, тарыдай шашылған халық туған туысын, жақын жуығын іздеп, бір-бірімен сағына көрсетін болған. Өкпе реніштері болса кешіріп, араздықты ұмытып, әрбір жанға амандық саулық, құт береке тілеп, жаңа жылды ақ пейілмен бастаған. Бұл күні таң атысымен мерекені асыға күтіп отырған әрбір отбасы ұлттық тағамдардан дастархан жаяды. Елдің кішілері үлкендерге арнайы барып, сәлем беріп, құшақтасып көрісіп, мерекемен құттықтайды. Ал үлкендер жағы мерекемен құттықтап, бата тілектерін білдіреді. Бір-біріне бір жасын мен дейді. Ол бір жасқа есеюінмен, осы жылға аман есен жетуінмен дегенді білдіреді. Жыл басы Наурыз мерекесі құтты болсын, құт береке әкелсін деген сынды ақжарма тілектерін жаудырады. Адамдардың бір-біріне деген құрметін, ізеттілігін, сондай-ақ сүйіспеншілігін арттыратын көрісу мерекесі баршамызға құтты болсын.